жиырма біткен сайын мені өздеріңіз көріп отқаныңыздай 383,784 теңге доход алып келді. Бір жылдық опытым менің. Старшы менеджерін аштым деп сіздерге де жаңа айтып кеттім я басында. 15-ші каталогта спонсорымның өзіндік үйретуі, тура жолды көрсетуі арқылы спонсорым секілді үш бірдей званияны 15-ші каталогта старшы директор және де золотой директор званиясын аштым. Арифлен компаниясына рахметімді айтам, және де осы бизнеске шақырған Айгүл Пантаева ханымға үлкен алғысымды білдіремін. Себебі өмірім қазіргі кезде 100% өзгерді деп айтсам болады. Астана қаласына ең алғашқы келіп тұрған дәл бүгін ғана осы Орифлен осындай семинарларға. Бұдан соң шығып көрмеген қарапайым әйел компания арқылы Астанаға келіп отырмын. Қолымнан келмейді деген әрбір күн, әрбір таң осыны мен қайталап келдім. Себебі менде білім жоқ, 16 жасында күйеуге шыққанмын, үш баланың анасымын, ешқандай білім жоқ, ойлайтынмын. Ешқандай білім бұндай званиялар ашады деп. Бірақ керісінше әрбір адамның қолында екен звания ашу. Ол барлық адамның, осы залда отырған адамдардың барлығының қолынан келеді. Мен сенемін. Және де тағы да айтып кететін жай, бұл жерде көпшілік келетті, шыдамай кетіп қалады, я. Бірақ мен жаңа айтып өткенімдей, менің де сынатым, менің де компаниядан әр компанияға секіріп өтетін уақыт болды бір жыл көлемінде. Бірақ мен ешқандай компанияға кеткенім жоқ, ешқандай жерге Арифлейм компаниясын тастағаным жоқ. Бір нәтижесі болады деген ниетпен үлкен іштегі арманым мені талаптылыққа шақырды. Мені сол Арифлейм компаниясын тастамауға шақырды. Қазіргі таңда золотой директор званиясын аштым, 4 каталогтан кейін Құдай қаласа $1,000 премиямды аламын. Барлықтарыңызға айтатыным, тек қана табандылық қана жеткізеді. Жаңа Айгүл ханым көрсетіп кеткендей, 1% талант, менде 1% талант ол іштегі арманым болды. Артыма қарайтын жол жоқ, кредит, қарыз. Дәл солай бұрынғыша өмір сүріп келдім. Барлық адамда бар, иә, сол кредитпен қазір осы залда отқан 50% кредитіңіз бар, басында оның барлығын білемін. Менде де болған ондай кредиттер. Сол кредитсіз, қарызсыз өмір сүремін деген мақсатпен осында Арифлейм компаниясын туын көтеру үшін емес, өз өмірімді өзгерту үшін осы компанияға жұмыс жасадым. Қазіргі мақсатым, өздеріңіз көріп отырғаныңыздай, бриллиантный директор званиясына жұмыс жасаймын деп бүгіннен шешім қабылдадым. Разве так аплодируют лидерам? Разве так аплодируют героям? А лидер с большой буквы, которая не только свою жизнь изменила, а она открыла новые знания, соответственно, она уже меняет жизни многих-многих людей. Ваши аплодисменты. Старший менеджер Жазира Утибаева.